Өзбекстанда қазақстандық кәсіпкерлердің қатысуымен 300-дей кәсіпорын құрылған. Оның 40-қа жуығы 100% Қазақстан капиталы негізінде жұмыс істейді. Ал еліміздегі Түркістан облысы мен Шымкент қаласында 64 ортақ кәсіпорын тіркелген. Қазір олардың тең жартысы жемісті жұмыс істеп жатыр. Кәсіпкерлер ортақ өнімдерінің үлесін арттырмақшы. Бүгінде қос ел Қазақстан аумағында мақта кластерін дамытуды қолға алмақ. Сөйтіп өнімдерді Қазақстан арқылы батыс нарығына шығару мүмкіндігі туады. Жоба құны 2,5 миллион доллар. Сондай-ақ Шымкентте құны 330 мың доллар болатын тұрмыстық газ плиталарының өндірісі бойынша бірлескен кәсіпорын құрылған. Оның жылдық қуаттылығы 50 мың тонна өнім өндіруге жетеді. Сондай-ақ елімізде өзбекстандық көліктер шығарылатыны белгілі. Мұндай мысалдар жетерлік. Жоспарда ауқымда 2020 жылы тауар айналымын 5 миллиард долларға жеткізу көзделіп отыр. Қазақстан Еуразиялық экономикалық одақ елдері үшін инвестиция тартудың көпіріне айналған. Үрдісті жетілдіру үшін Астана халықаралық қаржы орталығы аясында бірыңғай басқарушы алаң құрылуы мүмкін. Орталық шетелдік компанияларға биржа арқылы капитал тартуға мүмкіндік береді. Жалпы алғашқы жарты жылдықта Еуразиялық экономикалық одақ құны 864 миллион доллар болатын қазақстандық жобаларды қаржыландырған. Одақ елдері арасындағы тауар айналымы 17,8 миллиард долларға жетті. Еуразиялық экономикалық одақтан түсетін инвестиция 7%-ға тең. Қазақстанға инвестиция құйып отырған елдер көшін Ресей бастайды. Олар өткен жылға қарағанда елімізге 40%-ға көп, яғни 821 миллион доллар құйды. Беларусь 40,6 миллион, Қырғызстан 2,1 миллион доллар аударған. Қазақстан болса, одақ елдеріне 157,5 миллион доллар аударды. Айта кетерлігі, еліміз шетел экономикасын инвестициялау үрдісін 1,4 миллиард 532 миллион долларға азайтқан. Қазақстандықтар ипотекалық несиені төл теңгемізбен алып отыр. Биыл шетелдік валютамен берілген қарызды қайта қаржыландыру науқаны аяқталады. Қараша айына дейін 34,3 миллиард теңге болатын 4242 өтінім құпталған. Айта кетерлігі, өткен жылдан бері еліміздегі ипотекалық несиелеу үрдесі 40%-ға жетті. 9 айда 341,2 миллиард теңге қарыз берілген. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 98 миллиард теңгеге артық. Биыл елімізде 12,1 миллион шаршы метр тұрғын үй салынуы тиістін. Деректерге сүйенсек, қараша айында Алматы мен Астанадағы пәтер бағасы арзандаған. Жалпы мамандардың пікірінше, нұрлы жер 7-20-25 баспана хит сияқты мемлекеттік бағдарламалар үй мәселесін шешуді жеңілдетуде. Себебі әр бағдарлама қарыз алушыға тиімді ұсыныстар дайындаған.